2016 жылға қарай Қазақстан сырттан тасымалданатын мұнай өнімдеріне тәуелділіктен толықтай құтылады. Елбасы жолдауын түсіндіру үшін Атырау мұнай өңдеу зауытының еңбек ұжымымен кездескен энергетика министрінің орынбасары Ұзақбай Қарабалин осылай деді. Қазір президенттің тапсырмасымен зауытты толықтай қайта жарақтандыруға арналған екі ірі жоба жүзеге асырылып жатыр. Оның бірі қосшиісті көмірсутегі шығаратын қондырғы, ол осы айдың аяғында пайдалануға берілмек. Ал мұнайды 80%-ға дейін терең өңдейтін жоба 2016 жылы мәреге жетеді. Сол кезде Атырау мұнай өңдеу зауытында жылына 5,5 миллион тонна мұнай өңделеді. Нәтижесінде зауыт жоғары октанды бензин мен дизель отынын да авиакеросинді де өндіре алады дейді мамандар. Бұл жобаны іске қосқанда біздің бензин мен жаңағы дизель отынының сапасы өте жақсы көтеріледі. Себебі ішінен зиянды ароматика бөлек шыққаннан кейін жаңағы евро 4, евро 5 сапасына дейін шығады. Бұл бүгінгі жағдайда өте маңызды мәселе.